Сәлем, достар! Бүгін бізде просто влог. Иә, сәлем, достар. Біз қазір далаға шықтық. Аянаның желаниясы бойынша планшет аламыз деп. Планшет дегенде ол жаңағындай қосымша черновик, дәптер сияқты қолдануға. Анандай планшет емес, ручкасы бар және қазір өзі шығып жатыр екен. Қазір алғаннан кейін обзор жасаймыз планшетке. Дала тап-тамаша болып тұр. Иә. Достар, Қар жауып түсті түнде кішкене, бірақ уже еріп кетті. Иә, жақсы. Онда қазір алайық, сосын обзор жасаймыз, иә? Ал мінекей, Аяна довольная, планшетін алды. Кәні, сыртынан көрсетсейші енді. Былай алып көрсетсейші. Достар, Үйге барып обзор жасаймыз, қазір жай ғана көрейік, иә? Мынандай. Мына Алиханға біреуін, өзіне біреуін алды осындай планшет. Все, салып қой. Жүр, кеттік енді. Все, довольныйсың ба? Конечно, довольна, достар. Менде классымда бір, екі оқушыда сондай планшет бар екен. Уже бар ма екен? Иә. Жақсы, енді сенде болады онда. Шон, мына қара, міне планшет. Вау, не анау? Жүр, ашып көреміз. Пошли. Көреміз. Смотри, Шон. Смотри. А, тоқта, жібер. Смотри. Кәні. Вау. Смотри, Шон. Смотри. Ана қара, берші Алиханға. Дай. Маған бас. Бас маған. А, мынаны бүйтіп қойғансың ба? Аха, астын қосу керек. Аха. Нет, бас. Жаз енді, жаз. Шон, жаз. Жаз маған. Вау. Аяна, сенікі қайда? Достар, ең күшті планшет. Екеумізде одинаковый цвет, достар. Екеуіне бірдей түс қылдырып алдық, иә? Конечно, Алихан тоже, ну, экспериментир. Алихан ол одно и Екеуіне бірдей қылып алмасақ, екеуіне қазір то же, Алихан. соғыс болып кетеді. Конечно. Чуть Да ну, Алихан, одно и то же. Ой. Достар, өте әдемі, өте удобно. Алихан, вот это вот. Мына жақпен достань. Ой. Так. Сонда қалай, өзі өше ме екен? Қайсымен, мынаны басасың ба, ортасынан? Достар. А, мынандаймен өшіреді ғой, иә? Иә, мынандай кнопкасын басасыздар. Интересно, для чего это, достар? Қайсы? Ол бір жерге іліп қоюға шығар. Ал, енді құтты болсын. Рахмет. Артынан қосу керек шығар. Ну, батарейкасы бар, достар. Ну, где-то мына жерде батарейка. Жақсы, ал онда сау болыңыздар дейік, иә? Осымен влогымыз аяқталды. Қуаныштысың ба? А мое? А мое? Айха, вообще-то это твое, вот это вот твое, на. Ал мінекей, Аяна планшетін сабақта да қолданып отыр, иә? Рахат екен. Черновик, еш нәрсе керек емес. Осылай керегін жазып, есептеп алады да, өшіріп отырып жаза береді, иә? Иә, өте ыңғайлы. Черновик. Кәні, қарашы маған. Жақсы ма екен? Мгм. Твое, на. Аяна, Ау. ал осымен аяқтайық влогымызды. Иә. Ал енді сау болыңыздар. Подписка жасап, лайк басып кетіңіздер. Иә, біздің каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.